Табиғат тіршіліктің тал бесігі. Осы табиғаттың мейіріне бөленіп, адамзат ғұмыр кешеді. Табиғат адамға пана болумен ғана емес, ғажайып көркемдігімен де тамсандырады. Шынында мәңгі қар тұрақтаған ақбас таулар, сылдырап аққан өзен, жаз келсе жапырағы жайқалып шыға келетін ағаштар, жерге төселген кілемдей жап-жасыл шөп еріксіз езу тартқызады. Осынау табиғи байлығымызды, жасыл желектерімізді қорғау бұл адамзаттың басты міндеті. Бір кездерде бізді Мичуриннің «Адамзат табиғаттан рахым күтіп отыра алмайды, одан керектіні жеңіп алуымыз керек» деген ұранмен оқытты. Қаһарман халқымыз тауды бұзып, тасты жарып, жерді терең қазып, өзен көлді бұғалықтап, ел үшін біраз егістерді жүзеге асырды. Ғылыми техникалық революция болды. Көптеген көп тонналық өнеркәсіптер іске қосылды. Сол кездерде мұның қызығын да көрді. Өкінішке орай, ғылым мен техниканың ғаламат жетістіктері және шапшаң дамуы адамзаттың барған сайын ашкөздік пен табиғатты тонауы, биосферадағы жаратылыстың тепе-теңдік заңдарын бұзды. Осылардың нәтижесінде жеріміздің ауасы тарылып, өзен көлі бүлініп, жайылымдардың топырағы тілініп, қоршаған ортамыз көз алдымызда азып тоза бастады. Адамның табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың оны айтар тілі жоқ. Бізді қоршаған орта, жан-жануарлар мен өсімдіктер, жер мен ай, күн мен алыстағы жұлдыздар, осылардың барлығы да табиғат деген ауқымды ұғымды білдіреді. Адам табиғаттың ажырамас бөлігі. Сондықтан халқымызда жер ана деген егіз ұғым қалыптасқан. Жерді өз анасындай, анасын күндей қастерлеу ата қостаған салтымыз. Жер шоқтығы Көкшетау, жер жанаты Жетісу деп бабаларымыз туған жерге, табиғатқа деген ыстық махаббатын білдірген. Осы орайда Қазақстан Республикасының аумағы батысында Еділ өзені алабынан, шығысында Алтай тауы шыңдарына дейін, солтүстігінде Батыс Сібір жазығынан, оңтүстігінде Тянь-Шань тауына дейін созылып жатыр. Еуропа мен Азия елдері арасындағы қарым-қатынастың көпшілігі ежелгі заманнан ақ қазіргі Қазақстан аумағындағы жер арқылы өткен. Осыған байланысты Қазақстанның кейбір табиғи нысандары туралы жазба деректер өте ерте кезден белгілі болған. Мысалы, Геродот Каспий теңізінің шығысында шексіз жазық өңір жатқандығын және оны массагеттердің мекендейтіндігін баяндаған. Сондықтан да ұлан-ғайыр атырапты алып жатырған кең тәуелсіз жерімізді қорғау, оның табиғи байлығы мен әрбір өнімін өзімізде өндіріп, кең жазық даланы сақтау бұл әрбір қазақстандықтың, патриоттың міндеті болып табылады. Қазіргі қоғамымызды, табиғатымызды қорғау бұл болашақ ұрпаққа қалдырар үлкен асыл мұрамыз болып табылады.